Hoş geldiniz, kurmetli körermenler. Termoyadrolik reaksiyalar degen sabağımıza. 35-ci jattığı. Birinci esep. 2 deuterii qosılıp gelige aynaladı. Osı termoyadrolik reaksiyası kezinde qanday energiya bölünüp çıkadı? Bu bölüngen energiya massa aqauına teng bolat. Massa aqau nege teng? Geli deuterilerin her kaysının massası 2.10.000'dan 141 massalı atom birliği azaytılgan. Geli tiki 4.0026 massanın atomlık birliği. Tensi kvadrat. Мынаны білесіздер, 931.5 мега электрон вольтқа тең екендігін. Екі көбейтілген 2.0141 азайтылған 4.0026 көбейтілген 931.5 23.8 mega elektron volt. Dünya yüzünde yılına 3 köbeytilgen 10.020 derecesi joule'a jouq energiya tutunuladı. Adamzattın energetikalı kajettiligin kamtamasız etu üçün termoyadrolik reaktorlarda yılına kança deuterii jağılu kajet. Так, 2 deuterii. 2 deuterii жағылса қанша энергия бөлінеді? 23.8 мега электрон вольт деп жаңа таптық қой. Онда 1 deuterii үшін бұны 2-ге бөлсек 16. Так, 16 деймін ғой. 11.09 мега электрон вольт бөлінген керек. Ал енді біз массаны малярлық массаға бөлейік, сосын оны N Авогадроға көбейтеміз. Бұл санды 11.09 мега электрон вольтқа көбейтетін болсақ, бұл жалпы энергияға тең болу керек. Так, онда масса неге тең? Дейтеридің малярлық массасы 0.002 килограмм бөлінген моль болады. Авогадро саны 6.10-ның 23 дәрежесі 11.09 көрсе, мега деген 10.6 электрон вольт 1.6.10-19 дәрежесі. Бірінші 10-ның дәрежелерін қысқартып алайық. 20'dan 23 azaytsaq astında 3 bolat. 3-ke 6-nı qoysaq 9, 9 minus 19 minus 10 joğarı çıqsa 10-nın 10 derecesi bolat. Tak, 10-nın 10 derecesini köbeytemiz. 0.002-ge bölemiz. 6-ğa bölemiz. 11.09'a және де оны бөлеміз 1.06'a. 175 мың, яғни 175 тонна дейтерей жағылу керек. Енді бұл соңғы есеп. Егер альфа бөлшек 19.7 мегаэлектрон вольт энергияға тең болса, термоядролық реакция кезінде пайда болатын гамма сәуле шығару жиілігін табыңыз дейді. Біз мына нені білеміз, иә? Мына 2 дейтерий мен гелийден қанша энергия шығады? Мында 23.8 мегаэлектрон вольт шығады.
Sonda gelidin, yani alfa bölçektin özünün energiyası 19.7 mega elektron volt bolsa, osanın ayırmaçılığı gamma sәуленин энергиясына тең. Ол энергия 23.8 мега электрон вольт азайтылган 19.7 мега электрон вольт. 4.1 мега электрон вольт болот экен. Гамма сәуленин жийлигин h ню деген формула менен тапсак болот, э? Ню неге тең? 4.1 көбөйтүлгөн 10^6 дәрежеси электрон вольт мега деген 10^6 электрон вольт болот. Элементар заряд катең Планктын турактысы мынаган тең. Караңызлар. Мына жерде сразу калькуляторду чыгарсак болот, э? 4.1-ды 1.6-га көбөйтсең канча болот? Бул шама менен 6.6-га Ne 6.4 keting, o ekevi primerne bir-birini kıskartat deyik. 10^6'dan 19 azaytsak -13. Tak, -13 34 +34 10^21 derecesi gertz boladı. Жақсы, осында сабағымыз бітті. Сау болыңыздар.